Кластасым Еспосынова Ақкенже деген қыздың Ақтөбе қаласынан маған тікелей байланысқа шығып, біздің осы өнімді ішіп жатқан ол қыз аяқ ауырғанына байланысты. Оның аяқ ауырды. Аяқ ауырған кезде ол Жұмабек Нашановпен тікелей байланыста болып, Жұмабек Нашановтың кеңесін алып, оның аяғының ауыру себебін барлығын талдаған болатын. Бірақ ол 15 күннен кейін Ақтөбе қаласына барып, өзі тексерілуден өткенде оған аппаратта не айтқан қорытындысында бауырда паразит бар. Яғни қазақша айтқанда бауырда құрт бар деген. Оны естігеннен кейін кез келген адам қорқынышта болатын еді. Бірақ мен өзіміз осы компанияның өніміне сенімді болғаннан кейін, және өзім осы компанияның өнімінен тура сондай бауырдағы аурудан жақсы осындай жағдайға жеткеннен кейін мен ол қызға кеңес бердім. Қорықпаңыз, менің ауруымнан қиын емес, сіздің осы паразиттен қорықпаңыз, біздің продукция толық бұл паразитті құртуға көмектеседі деп. Міне, сонда мен қарап тұрсам, ол 17 январда. Енді міне қараңыз, мен кеше, бір айда уже маған ол кеше среда күні хабарласып, өзінің қуанышымен бөлісті. Баян, менде құрт жоқ, тексерілгенде құрт жоқ деп. Ол енді оның басты мақсаты бір айдан бергі осы құртты қалайда құрту болды ғой. Бірақ бұл жерде айта кететін жағдай, Ақкенже ханымның өзінің денсаушылығына жақсы қарауы, яғни мына продукцияны тиянақты түрде, өзіне керекті түрде толық қабылдағанына байланысты. Протоколмен ішті. Протоколда ол Жұмабек Нашанов фульбугуминді біздегі продукция мысалы таңда янтарныймен детоксты, рич детоксты, және түсте юкспенен рич детоксты, кешке фульбугуминмен рич детоксты қабылдау. Және ертеңгісін 2 рет рич непра, рич гепа, түсте 2 рич непра, рич гепа, кешке 1 реттен, бір ғана капсуладан пайдалануды ұсынды. Оны ол Ақкенже толықтай осыны ұстанды, толық ішті, осыны ұстанып, толық ішіп, нәтижеге жетті деп айтам. Сол қуанышын маған кеше бөлісті. Мен соны барлық осы біздің продукцияны тұтынушылармен бөліскім келеді. Қорықпаңыздар. Бірінші ауруды Алла берді ма? Алла берген ауруды өзімізде көмектесіп жеңе алады екенбіз. Соның дәлелі ақтөбелік Ақкенже Еспосынованың кешегі нәтижесі.